Қарағандыда зарыққанға жебеу, тарыққанға демеу болатын мобильді қосымша ойлап табылды. Даму мед деп аталатын жаңалық дәрігердің қабылдауына үйден шықпай-ақ жазылуға, талдаулардың қорытындыларымен және рецептермен небәрі телефон арқылы танысуға мүмкіндік береді. Жақында GPS жүйесімен қамтылатын сос батырмас секілді міндеті де пайда болмақ. Осылайша орталық Қазақстанның денсаулық сақтау саласы 2018 жылдың басынан толық электронды медицинаға көшуді көздеп отыр. Жаңа мобильді қосымша қарағандылықтар үшін уақытты үнемдеудің бірден бір жолы болып тұр. Өйткені облыстың 100-ден астам денсаулық сақтау ұйымы кешенді медициналық ақпараттық жүйені енгізіп, қазір Дамумед инновациялық жаңалығымен жұмыс істейді. Информационная система позволяет врачу планировать. Бұл ақпараттық жүйе дәрігерге өзінің жұмыс күнін бір аптаға жоспарлауға мүмкіндік береді. Бұрын қалай еді? Бір-екі күнмен шектелетін. Енді медициналық қызметкерлер бәрін бір тәртіпке келтіре алады. Демек, көп уақытын емделушілерге арнайды. Сонымен, Дамумед дегеніміз не? Дәрігердің қабылдауына үйден шықпай-ақ жазылу, оны үйге шақыру, рецепттермен жұмысқа жарамсыздық парағымен, анализдердің қорытындыларымен танысу, бас аяғы онға тарта медициналық қызметтің түрі бір телефонның ішінде. Қала тұрғыны Эльмира Смакова бұл жаңашылдықтың игілігін көріп дән риза. Тіркелген емханасы тұратын үйінен ат шаптырым жерде болғандықтан дәрігердің қабылдауына мобильді қосымша арқылы жазылған тиімді, дейді ол. Теперь можно рецепты. Енді рецептерді оқу оңай болды. Олай дейтін себебім, бұрын қолмен жазылғанды түсінбей әлек болатынбыз. Дәріні 3 рет пе, әлде 5 мәрте қабылдау керек пе деп болжап отыратынбыз. Енді бәрі электронды болғаннан кейін рецепт жазылған парақты қалай жоғалтып алмасам екен деп те алаңдамайсың. Сеншілетін тағы бір жайт бар. Мобильді қосымшаға сос қызмет енгізілген. 5 жасқа дейінгі балалар бар ата-аналар, жүкті әйелдер мен диспансерлік есепті тұрғындар бір ғана батырма арқылы үйіне жедел жәрдем шақыра алады. Дәрігерді үйге шақыртудан бөлек сос кнопкасын басса, науқас жедел жәрдем көмегіне бірден көрініп тұрады, что үйге шақырған, и жедел жәрдем сол сәтте-ақ науқасқа үйіне жетіп көмек көрсетеді. Болашақта осы сос кнопкасына GPS бағдарламасын енгізбекші. Жедел жәрдемде GPS арқылы науқастың қайда екенін көріп, көшеде болса да, мысалы, тез көмек көрсете алады науқасты тауып барып. Алтын кездік қап түбінде жатпайды. Соңғы 3 жылда дертке дауа іздеген 120 мың адам дәрігердің қабылдауына онлайн жазылған. Сайып келгенде облыста кешенді медициналық ақпараттық жүйе жаппай енгізіліп жатыр. Ендігі мақсат қағаз басылықтан арылып, келер жылдың басынан толық электронды медицинаға көшу. Қарағандыдан Жасын Біркенов және Наурыз Базаров, хабар 24.